Ажырасу бойынша Қазақстанның әлемде екінші орында тұрғаны туралы ақпарат рас па? Ұлттық статистика бюросы 1001 түнде жауап береді. Ажырасу бойынша Қазақстан әлемде екінші орында тұр деген ақпаратты көздеріңіз шалған болар, қымбатты көрермен. Бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазды, ал оны таратқан әлемдік ресурс worldpopulationreview.com сайты екен. Дегенмен әлемді шарлаған бұл ақпарат шындыққа жанаспайды. Ұлттық нақтысын білу үшін қазір біз Ұлттық статистика бюросының бас сарапшысы Ерлан Көпес мырзамен тікелей байланыс орнаттық. Ерлан мырза, ажырасқандар саны бойынша Қазақстанның екінші орында тұрғаны ешбір шындыққа жанаспайды дедіңіздер. Неліктен? Саламатсыздар ма? Дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр, Ерлан мырза, қайырлы түн, айта беріңіз. Кешелі бері, алдың күннен бері әртүрлі жаңағы пабликтар, әртүрлі сайттары жарыса жазып жатыр. Біздің Мальдив мемлекетінен кейін екінші орында тұрғанымыз деп. Әрине бұл шындыққа жанаспайтын көрсеткіш, ақпарат, бұны ашық айтамыз. Және де көптеген сайттарға ондай дәйексіз, яғни бір дәлелсіз сене бермеуге шақырамыз. Өйткені мемлекеттік статистика бар, арнайы уәкілетті орган бар, біздің Ұлттық статистика бюросы бар. Әр жарияланымдарды өзінің кезегі бойынша жариялап, ресми ақпарат таратып, оны өңдеп жинап отыратын. Біз қай орында екенбіз? Енді бұл екінші орын деп көрсетілген, қазір нақты айта алмайын, бірақ ондыққа да кірмейміз негізі, одан өте төмен. Өйткені біздікі бұл 4-6 коэффициентті көрсетілген, коэффициентті енді көпшілік мүмкін түсінбейтін шығар, арнайы адам санына байланысты емес, коэффициентке байланысты, яғни 1000 адамға шаққанда есептеледі бұл, яғни бір мысалы Алматыда 1 200 000 адам тұрса, Ұлытауда мысалы 220 000 адам тұрады деген секілді, оны есептей алмаймыз. Сол үшін әрбір 1000 адамның 2 адамы, 2-27 негізі, 2022 жылы көрсеткіш бізде, соңғы көрсеткіш. 2-3 адамы ажырасып отырады деген сөз жалпы түсінікті болу үшін. 4-6 емес ешқандай. Мен оны жеке де кіріп қарадым, жаңағы worldpopulationreview.com сайты, жаңа біздің рейтинг кезі шығарып отыр ғой. Өзің баяндамасы жақсы бастап келе жатты да мақаланы, біздің дәйекті сандарды келтірді. Сосын астына осыны бөліскен кезде өзімде кішкене таңырқап қалдым, қай жақтан шыққан. Және тек бұл ажырасу көрсеткіші ғана емес, ол жерде халық саны болсын, некелесу, тағы да басқа көптеген демографиялық көрсеткіштер қате көрсетілген. Түсінікті, енді осы мақала авторларына, осы сайтқа бір шара қолданыла ма, әлде ақпараттандырас па, жоқ, бізде олай емес, сіздер қателестіңіздер деген секілді ресми хат жіберіле ме сіздердің тараптарыңыздан? Біз оларға көрсетілген поштасына хат жолдадық, әзірге жауап берген жоқ, жауап күтіп отырмыз. Біз көрсеттік, біздің осылай ресми сайтымыз бар деген секілді. Ол енді ресми ақпарат деуге сенуге келмейді, өйткені ол да енді халықаралық бір сайт қой. Осылай рейтингке, статистикаға, деректерге қызығатын бір топ адамдардың өзінше зерттеу жүргізіп қалыптастыратын сандары деп айтсақ болады. Ал мына жерде біздің ресми статистика тұр. Оның үстіне 2023-ке шығарып қойған екен, ал 2023 бізде статистикалық жұмыс жоспарына сәйкес 2024 жылдың осы ағымдағы жылдың сәуір айының аяғында жарияланатын болады. Рахмет, бізбен байланысқа шығып, осы ақпаратты жоққа шығарғандарыңыз үшін. Жалпы, үздік екілікке де, үштікке де, ондыққа да ілінбей ақ қояйық. Рахмет. Құрметті көрермен, тағы бір сүйінші жаңалықпен осы бөлісіп жүрміз. Дәл қазір енді Қазақстан телерадио корпорациясы бірге ТВ онлайн платформасы іске қосқан еді. Дәл қазір қаншама кинолар бар, сериалдар бар. Жүктей аласыздар, құрметті көрермен, тегін жарнамасыз. Тегін жарнамасыз мобильді қосымшадан жоғары сапада, әрі тегін, айгерім айтқанды расымен де, еш жарнамасыз көре аласыздар, қымбатты көрермендер. Қымбатты көрермен, біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз, келесі аптаға дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар. Махаббатым сен, жұлдызымда сен, көп іздедім өзіңді аңсап. Арманымда сен, бақытымда сен, ойымдасың сен менің бірақ. Махаббатым
сен, жолдызым да сен. Қайталайық собыр күнді, өтіп кеткен айлы түнді. Дүрлігін